Обязательно видео шығаруым керекпін. Комментарийдің бәрі өлтіріңдер: «Видео қашан шығады, видео қашан шығады, видео қашан шығады?» – деп. Хей, бақтыңыз, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Аликон. Иә, бүгін біз видео түсіреміз. Ой, мама кеткен сияқты. Ёпашы майттың баласы, опять страдаешь с херней. Жоқ, жоқ, мама, мен просто ойнадым, ойнап оттым тек қана. Өтірік айтпа. Сосын мен видео түсіргенде, то что мен видео салмауға себеп болатын бұл идея. Идеяны мен оймен табамын, бірақ мен ойымда дым жоқ. Я, мында кел, мында кел. Қайда қаштың? Хе-хе-хе, ұсталдың ба? О, ұстап алдым, идея, кайф болды. Е, қайда? Ну вот, осылай менде идеялар жоғалады. Сосын, иә, новыйде ютуб бастап жатқандарға совет: дәптерге или бір нәрсе жазып қою керек, сосын қай күні түсіретіні. Сосын, иә, болды, сол тек қана сөйтіп істеу керек. Сол екінші себеп болып басталады мен видео түсірмеуіме. Сосын, достар, пожалуйста, активін көтеріп беріңдерші. Не мынау? Что творится? Не мынау? Екі үш аккаунт ашып алдыңдар да, подписаться кнопканы серый қылыңдар, болды. Не қиыншылығы бар? Просто баса салыңдар. Достар, сосын осы каналға көмек көрсетіп, тіркеліп кетіңіздер. Ал сіздермен болған мен, Аликон. Пока пока, чао.